Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An'am suresi 132. ayet. وَلِكُلِّنْ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Allah Ta'ala айтып жатыр. Әрбір адамның, әрбір жалпы пенденің, барлық адамдардың істеген істеріне сай дәрежелері бар дейді. Яғни егер ізгі адамдар болатын болса, араларында Алланың алдында бір дәрежелері бар олардың алдында. Біреудікі жоғары, біреудікі орташа, біреудікі төмен. Тура солай біреу күнә жасайтын болса, барлығы бірдей емес. Біреу ауыр күнә жасайды, біреу одан да ауыр күнә жасауы мүмкін, біреу бір кішігірім бір нәрсе істеуі мүмкін. Міне, олардың да дәрежесі бәріне әртүрлі. Алла Тағала бәрінің есеп қисабын шығарып қояды да қияметте оның бәрін береді. Сөйтіп Алла Тағала айтып жатыр: «Уама роббука биғафилин амма яъмалун». Олар не істеп жатқаны жайында Алла Тағала әсте бейхабар емес дейді. Алла Тағала бүкіл нәрсені білуші. Кейбір адамдар енді болады, мысалы енді біз намаз оқып жүрміз ғой деген сияқты жата береді, немесе бір жақсылық істеп жүрміз ғой, бір адамдарды көреді, ол кәдімгідей құлшылық қылады, өзі бір адал адам, жақсы адам, қосымша бір жақсылық, басқа бір адамдардың қолын аямайды, әрдайым көмекке дайын. Сөйтіп олай қиналудың не керегі бар, мен осымен маған жетеді деп жүретіндер бар. Бірақ Алла Тағала бәрін көреді да, әрбірінің сыйын сияпатын өзіне сай береді. Ешқашан біреуді басқасымен теңестіріп қоймайды. Әрбірін өзіне алатын өзіне сай қарымтасы бар. Тура солай күнәһар адамдар да тура солай алып жатады. Енді мынау аятты, егер жоғары аятты байланыстырсақ, мысалы жоғары аятта Алла Тағала қандай да бір елді мекенге егер азап жіберсе, немесе егер істеген зұлымдықтар себепті құртатын болса, оның иелері білмей олай Алла Тағала жасамайды дейді. Бір ескерту жібереді, кейін қандай да бір оларға азап келеді. Сол үшін қандай да бір елді мекенге егер Алланың қаһары болса, жауса, ол жерде азап келген кезде бәріне бірдей келеді. Бірақ азап, мысалы сол жерде жақсы адамдар да қайтыс болып кетеді, жаман адамдар да. Сол жерде жақсы адам қайтыс болуы оларға жаза, олар жаман деген нәрсеге нұсқамайды. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не деп айтады? Барлығы сол адамдар ниетіне, амалына қарай тіріледі дейді. Кім жақсы адам болатын болса, оның не жазығы бар? Бірақ азап келген кезде азап ортақ келеді. Сол үшін ғалымдарымыз айтатын, залымдармен біреудің ақысын жейтін адамдардың қасында жүрме дейді. Өйткені оларға азап келген кезде ол сол жерге бәріне ортақ келуі мүмкін. Сіз күнәлі болмасаңыз да, күнәһар болмасаңыз да. Бірақ ертең қияметте тірілген кезде адам жақсы болатын болса, оған ешқандай жаза жоқ та. Сол үшін осыған байқау керек. Жалпы әрине Алматыда да өте үлкен оқиға болды. Алла Тағала қандастарымызға, бауырларымызға жәрдем берсін қиналғандарына. Енді дұрыстап түсіну керек, қандай да бір осындай опат жағдай болған кезде оны міндетті түрде ол күнә себепті деп айтуға болмайды. Ол Алла Тағала өзі біледі, ол жаза болып жатыр ма, ол даналық болып жатыр ма, ол басқа бір ескерту болып жатыр ма, ол бір Алла біледі не себепті болып жатқанын. Тура айтқандай, ішінде жақсы адамдар да бар, басқа да адамдар бар, әртүрлі адамдар бар. Сол үшін кейбір кісілер сияқты бірден Алла Тағала азап келді, ол жақта күнә көп деп бірден айтуға болмайды. Ол тек бір Алла біледі не себепті болғанын, қалай болғанын. Және де күнә деген бүкіл жерде бар, одан да басқа жерде, одан да көп жерде күнәлар бар. Ол Алла Тағала қандай хикмет білінсе де бір Алла біледі. Біз не деп қабылдаймыз оны? Басымызға келген сынақ, пешімізге жазылған нәрсе, сабыр етіп өтуіміз керек бұл нәрсе. Ол басқа біздің қолымыздан ешнәрсе келмейді. Раббана зидна илман нафиа ва ризқан тойиба ва амалан мутақаббала амин. Аллаху акбар.